Ассалаумағалейкум құрметті әріптестер және YouTube желісінің оқырмандары. Кезекті видео жазба жасап отырмын. Бұл bilimcenter.kz сайтында, яғни кеше жасалған видеомыз оқушылар үшін болса, қазір мұғалімдер үшін, яғни мұғалімдердің қандай мүмкіндіктері бар, оқушыға қалай тиімді өте алады, пайдалана алады, сол әрекеттермен таныстыратын боламын. Яғни келесі мен қазір онлайн мектептен мұғалімнің логин паролін алып отырмын. Енді келесі бетке мұғалімнің логин паролін енгізіп отырмын, яғни bilimcenter.kz сайтына. Так, кіру батырмасын басасыздар. Егер сілтеме қажет болатын болса, мен описание бөлімге сілтемені қалдырып кететін боламын. Так, bilimcenterге кірген кезде, осы платформаға кірген кезде жалпы оң жақ бұрышында сіздерде терезе ашылады. Яғни осы мүмкіндіктер, осы платформаның осы мүмкіндіктермен жұмыс жасау сіздерге мүмкіндік береді. Білім алушылармен жұмыс жасау дейді. Сіздерге қажетті дүние білім алушылармен жұмыс жасау керек. Енді оған сол бөлімді ашасыздар. Осы жерде кесте, үй тапсырмасы, оқушымен байланыс және менің сабақтарым бөлімі көрсетіледі. Кесте бөлімін ашасыздар. Кесте бөлімінде тек қана өздеріңіздің, яғни сіздерді админ қай пәнге жауапты етіп бекітті, сол пән ғана сіздерге көрсетіледі екен. Кешеде айтып өткен болатын, жалпы 2 қарашадан немесе 4 қарашадан бастап сабақ кестесі қойылған. 18 аптаға, сол 18 аптаның жүйесін жүйелеп өтулеріңіз қажет екен. Так, бұл қазір жаратылыс саны бағыт бойынша пән ашылып тұр. Жаратылыс саны ғылыми сауаттылық бойынша. Яғни оқушы мен мұғалімнің жалпы жұмыс терезесі осылай жүйелі келеді, бірақ мұғалім өту батырмасын басады. Мына жақтан құру батырмасы бар, ол кісіде қосымша, яғни қосымша мәліметтер және материалдар енгізу жүйесі бар екен. Сосын сіздер қазір сабақ бөліміне өткен кезде сабақ және мониторинг деген тұрады мұғалімде. Яғни мұғалімге сол жаратылыс саны ғылыми сауаттылық бағыт пән енгізілді және сол қай сыныпта? Сол 9-шы В сыныпта немесе 10-шы вагон сыныпта деген сияқты сол сыныптары мұғалімге көрінеді екен. Қай сыныптарды кестеде түзілген болса, сол сыныптар көрінеді және сол сыныптың рейтингін көре алады екен. Так, мониторинг бөліміне қазір өтеміз. Пока мына жерде қандай бөлімдер бар, сонымен таныстырып өтейін. Жалпы сабақтың жолы барысы, видео түсіндіру сабағы оқушыға да мұғалімге де тура сол жаттығу, сол видео сабақ, сол сабақтың қорытындысы, бірақ бұларда мұғалімдерде өзгешелігі, мұғалімде мына терезелер көрсетіледі екен. Мұғалімнің терезесіне жауапты көруге болады, белгіленген жауаптар, және бұл жерде түсіндіру әрекеті тұрады мұғалімде, сосын мұғалімде бағалау әрекеті көрсетіледі. Ал оқушыда бұл әрекеттердің ешқайсысы көрсетілмейді екен. Оқушыда тек тапсырма көрінеді және жауап көрінеді, мындай варианттар көрсетіледі екен. Яғни оқушы тек қана сұрақты оқиды, жауабын береді екен. Ал енді офлайн форматта мұғалім өз сабақтарын түсіндіріп, сол жүйелі оқушыларды ашып, сол жерде белгілетіп, немесе оқушыдан бөлек тапсырма, мына жақтан бөлек жаттығуды орындау арқылы, тапсырманы түсіндіру арқылы оқушыларға сол bilimcenter.kz-тен тапсырманы орындауға үйге немесе сол сабақта тексеретін болса, қорытындысын мына мониторинг бөлімінен көре алады екен. Мониторинг бөлімін басатын болса, жаңағыдай, мысалы қазір 9-шы В сыныбында сабақ береді екен, болса жаратылыс саны және ғылыми бағыт сауаттылық бойынша. Так, оқушылардан ешқандай рейтинг алмаған, тест жаттығуын алмаған. Егер жаттығулар алатын болса, осы жаттығулардың әрқайсынан алған балы, нәтижесі, сосын ең соңында бағалау, аяқталу уақыты көрсетіледі екен. Бағалау және аяқталу уақыты. Осы қазіргі кіріп отырған сабақ тақырыбы бойынша. Так, түсіндіру батырмасын басатын болсам, мұғалім, жалпы осы жерде мына жоғарыдағы сұрақтың негізінде жалпылама түсіндірме жұмысы беріліп, бағалау әрекеті, мына жердегі бағалау әрекеттері, яғни көліктегі заттар қандай күйге түсті дейді.
иә немесе жоқ деген батырманы басады. Жауаптар қабылданып не қабылданбайды. Нешеуі дұрыс немесе нешеуі бұрыс әрекетті неше баллық жүйемен беріледі. Соның барлығын осы бағалау әрекетінен көріп біле алады, яғни сонысымен оқушыларға таныстыра алады екен. Яғни офлайн форматта өтетін болса, интерактивті ортадан осы әрекеттерді толық көрсетіп, түсіндіру әрекетін жасап, оқушымен талдау жұмыстарын жасау мүмкіндігі беріледі екен. Мына жерде көрсетілгенде 1, 2, 3, 4, 5 тапсырма, сабақ қорытындысы ол балл шығады. Автомат түрде осы жерде 5 тапсырманы орындайды, әрбір тапсырмадан кейін нәтиже шығады. Дұрыс немесе қате жасағанын көре алады. Жауапты көрсету батырмасын алдына басып жіберсе, егер ол автоматты түрде иә жоқ деген жауапты шығарып бере алады деген бағдарлама. Яғни былайша айтқанда, мұғалім өзі бағаламайды, мұғалімді жаңағы оқушыны компьютер программа, яғни платформа өзі автоматты түрде бағасын шығарып береді екен. Жалпы видео жазба сіздерге түсінікті болса, тура осы бағытта жұмыс жүргізсеңіздер болады. Жалпы назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.